Энергия алу үшін үнемі кофе немесе энергетик ішіп жүресіз бе? Осы видеода олардан басқа қандай тағамдардан энергия алуға болатыны туралы қарастырайық. Банан. Банан құрамында глюкоза мен фруктоза өте көп. Сонымен қатар, көмірсулар энергиясын тиімді пайдалануға арналған клетчатка да бар. Сондықтан таңғы асқа немесе үзілісте банан жеп алу өте жақсы. Тағы бір айта кететін жайт, банан қуаныш гормоны дофамин деңгейін жоғарылатады. Екінші, қара әші шоколад. Шоколад менің жұмысына жақсы көмектесіп, энергияның керемет көзі болып табылады. Какао құрамындағы кофеин немесе диапрамин жақсы сергітеді. Ол ләззат молекуласы аталатын анандамид бақыт гормоны эндорфиннің деңгейін жоғарылатады. Бастысы шоколад 70% жоғары болуы тиіс. Каша. Ағза энергияны көбінесе көмірсулардан алады. Тұтас дәнді тағамдар құрамында күрделі көмірсулар бар. Оларды тағы баяу көмірсулар деп атайды. Себебі олар ұзақ қорытылады. Сондықтан да каша ұзақ уақытқа энергия сыйлайды. Ең жақсысы ұзақ пісірілетін кашалар. Оларға жатады мыналар: гречка, сұлы, ячмень, пшено, күріш, булгур. Оған қоса, каша құрамында В витамині мен клетчатка бар. Олар ас қорыту жүйесін жақсартады. Келесі йогурт. Ақуыздар галактоза мен лактоза сияқты көмірсуларға бай. Ақуыздар бұл көмірсулар сіңірілуін баяулатады. Нәтижесінде йогурт күні бойына энергия беретін тойымды пайдалы тағамдар болып табылады. Жаңғақтар. Жаңғақтар ақуыздар, майлы қышқылдар, күрделі көмірсулар мен клетчатка нағыз қоры. Сондықтан да жаңғақтар ағза үшін тұрақты энергия көзі болып табылады. Алма. Алма құрамында табиғи қант пен клетчатка мол болғандықтан, алмалар энергияның асықпай ұзақ бөлінуін қамтамасыз етеді. Сонымен қатар, алма құрамында антиоксиданттар өте көп. Олар көмірсулар қорытылуын баяулатады. Сондықтан олар өз энергиясын ұзақ уақыт бөліп тұрады. Кофе. Кофеин ағзаның өз АТФ қорын қолдануға алып келеді. Ол алдырағанда энергия пайда болатын молекулалар. Сол үшін бір шашка кофе сізге энергия береді. Бірақ бұл энергетикті жиі қолданса энергия қоры тез бітіп, керісінше әлсіреу сезімі ұлғаяды. Нәтижесінде ағзаға өз қалпына келу үшін көбірек уақыт керек болады. Ал энергияны тартып алатын тағамдар қандай? Олар мысалға тәттілер. Оларға жатады печенье, кәмпит, тоқаштар және тағы басқа. Көп адамдар үзіліс кезінде тәтті кәмпиттер мен батончиктерді жейді, бірақ олар тек уақытша ғана тойымдылық береді. Және шамалы уақыттан кейін сіз өзіңізді қайтадан аш сезіне бастайсыз. Неге олай болады? Тәттілер құрамында тез сіңірілетін көмірсулар бар. Олар ағзаға түскен кезде глюкоза деңгейі күрт өседі. Оған жауап ретінде қантты азайту үшін инсулин бөлінеді. Нәтижесінде ағзаға түскен қант тез жойылып, деңгейі түседі. Ал сіз қайтадан қарныңыз ашып, әлсіреп қаласыз. Екінші, газировкалар. Газировка құрамында консерванттар, красителдер және тағы басқа зиянды компоненттерді есептемегенде өте көп қант пен жасанды тәттілеуіштер бар. Мұндай жағдай тура тәттілер жегендегідей инсулин бөлініп, қант деңгейі азаяды. Сіз қайтадан тәтті газировка ішкіңіз келе береді. Солай бітпейтін бір шеңбер айналып тұрады. Үшінші, фастфуд тағамдары. Фастфудтағы бургер жегеннен кейін тез қарныңыз ашып қалатынын байқадыңыз ба? Мұның себебі ондағы тоқаштағы қант мөлшерінің көп, ал пайдалы клетчатка аз болуында. Мұндай тағамдар асқазанға теріс әсер етіп, түк пайда бермейді. Соңғысы сельдерей.
Диетада ұстайтын арулар сельдерейді перекус ретінде тұтынады, бірақ сельдерей теріс калориялы тағам болғандықтан оны қорыту үшін ағза көп күш жұмсайды. Нәтижесінде мұндай тағамды көп тұтынғанда адам әлсіреп, энергиясы азайып қалады. Ал сіз осы тағамдарды жейсіз бе? Видеодан өзіңізге пайдалы ақпарат алсаңыз, міндетті түрде комментарий қалдырып, баға беріңіз және лайк басып, тіркеліп алыңыз.